Павлодарлық оқушылар үшін бірлік этно-мәдени лагері жұмысын бастады. Қалалық білім басқармасы мен ұлттық жаңғыру мектебі бірлесіп қолға алған тың жоба бүлдіршіндер үшін өте қызықты. Өйткені бірлік лагері Қазақтың киіз үйінде орналасқан. Көшпелі лагер шаһардың шағын аудандарындағы барлық мектепте орнатылады. Оқушылар қазақ, орыс және ағылшын тілдерін үйренеді. Әртүрлі ұлттың салт-дәстүрі, әдет-ғұрпымен танысып, ұлттық қолөнер кәсібін меңгереді. Ал ас мәзіріне әр халықтың ұлттық тағамдары кірген. Биыл облыс бойынша 88 мың бала жазғы демалысын лагерде өткізеді. Әртүрлі ұлт өкілдерінің мәдениетін, тұрмыстық жағдайға керек заттарын, сөйлеген сөздерін естіп жатырмыз. Біздің сыныпта әртүрлі ұлт өкілдерінің оқушылары оқиды. Мен бұрынғы кезде олардың тек қана аттарын ғана білетінмін. Енді қазір олардың тарихтарын біліп, олармен тереңірек араласамын. Басты міндеті бұл баламыз бір тіл емес, бірнеше тілді меңгеру. Өйткені қазір біздің ата-аналардың талабы бойынша бала жан-жақты тіл білу керек. Сондықтан да бұл осындай идеяны біз қолға алдық.